Назар аударыңыз. Жаңа формация мұғалімі смарт тұлға. 20 мен 30 қараша аралығында. Орны бөлек 10 күндік. Бізбен бірге болыңыз. Қайырлы күн көрермен, назарларыңызда басты жаңалықтар және оның тізгінінде мен Айдан Амырзабек қызы. Заманауи педагог, смарт мұғалім. Бұл Алматы қаласы Медеу ауданы нөмір 53 мектеп гимназиясы мұғалімдерінің ұстанымы. Аталмыш мектепте қоғамдық гуманитарлық пәндер кафедрасының мұғалімдері алдағы уақытта орны бөлек 10 күндік өтпекші. Бұл 10 күндіктің тақырыбы жаңа формация мұғалімі смарт тұлға. Толығырақ тарқатып айту үшін бұл мектепке арнайы барып қайтқан болатынбыз. Сонымен келесі кезекте арнайы репортаж. Біз дәл қазір нөмір 53 мектеп гимназиясының алдында тұрмыз. Енді қоғамдық гуманитарлық пәндер кафедрасы жетекшісі Садуақасова Асия Қатылбек қызынан сұхбат алғалы жатырмыз. Сонымен мектепке кірейік. Мен Әл-Фараби арнасының тілшісі Айдан Амырзабек қызы боламын. Сізден сұхбат алсам деп едім. Сәлеметсіз бе, Айдана? Келіңіз, қуаныштымын. Сонда 10 күндігіңіз ерекше болады деп жатырмыз ғой. Сонда ерекшелігі неде болмақ? Біздің 10 күндігіміздің негізгі мақсаты инновациялық үрдісті өмірге енгізудің мәні ол оқу материалдарын дайын күйінде оқушыларға жеткізу емес, оны оқушымен бірге іздестіре отырып, қарастыра отырып өмірге енгізу. Жақсы, керемет. Ал бұл кафедрада қанша мұғалім қызмет етеді? Біздің қоғамдық гуманитарлық пәндер бірлестігінде 3 пән кіреді негізгі: тарих пәні, орыс тілі және ағылшын пәндері. Осы кафедрамызда біздің 15 мұғалім еңбек етуде. 15 мұғалімнің барлығы да жоғары білімді, тәжірибелі, озық, ізденгіш мұғалімдер. Жақсы, ал бұл 10 күндік қандай форматта өткізілмек, және де қандай іс-шара жоспарлап отырсыздар? Сұрағыңыз өте орынды. 10 күндік аясында кафедра мұғалімдерінің барлығы да ашық сабақтар және басқа да әртүрлі іс-шаралар өткізуді жоспарлап отыр. Қазіргі пандемиялық жағдайға байланысты бастауыш мектепте оқитын кезекші сыныптар мектеп аясында ашық сабақтарын өткізуге қатысады. Ал қалған оқушылар қазіргі таңдағы Zoom платформасы, онлайн мектеп платформасы, сфера мектеп оқу платформалары арқылы қашықтықтан сабақ жүргізілетін болады. Жақсы, жауап бергеніңізге рахмет. Сіздің ұжымыңызға шығармашылық табыстар тілеймін. Рахмет, сізге де